өткен қалбайды. Пешағаттан өттіңіздер, пешағаттан. Пешағаттан өтіш керек. Еже, бияқта машина сүзіп кетсе, кім жауап береді сізге? Еже, ой еже, бияқтан өткен қалбайды да. Пешағат жоқ та еже, ана пешағаттан өтіш керек еле. Көрдіңіз бе, келіп тұрып, еш жаққа оралбайсыз да, бияқтан бар, тосып. Бол деме, мұндайынан айланды, бияқ өтіп кетіңіз, қайра артқа қайтпаңыз еже, болып тұр ба? Ой, үкам, бияқа осы, бияқа. Бияқтан өткен қалбайды, мұна жерде пешағаттың паласы бар, білесің бе? Оша жақтан өт, бар. Жолдың шетіменен бар, оша пешағаттың паласадан өт. Мұндай өтіп кетіңіз, айдай беріңіз. Чоң қыз, бияқтан өткен қалбайды, бияқтан өтіш керек. Ой, жігіт, ежелер, бұл жақтан өткен қалбайды да мұна пешағаттан. Пешағат паласасы жоқ та бұл жақтан өтіш керек. Бізде ұшындай бұл жақтан өтсе қалбайды деп тұрып, 5 қадам таштап тұрып, қайралай ұшыл жерден арала өтіп кетсе адаты бар екен. Емі айла жоқ, біз әрекет жасай берелі, құдай бұрса жол қимылын қопсудың қамсыда бөлімі қызматкерлері бүгін жардамға келішті. Азыр бұл жақта машинаның несі жоқ па екен? Әрекет жоқ болды, әрекет аласыз. Ошыларды алдырып, анан мына жердегі маршруткаларды да осы жаққа тоқтаса пробка болмақ емес та, бияқтан келіп тұрып қадалып қалады та. Азыр емі айтып отырмыз емі бұл. Байке, бияқтан жүрген қалбайды да, пешағаттан өтіш керек. Қаяққа кетіп отырады енді бұл? Құстан кетіп отырады өтіше. Қандайдан өтіш керек. Бізде моментеп жол ережесі бұзғандарға айтсаң, жаман көрішеді. Анан өз-өзден жас ұлы кісілерге ақыл үйреткендей болып қалбайлы. Сондықтан қолдан келісінше әрекет жасап жатамыз, бірақ әрбір адам баласы өзінің қауіпсіздігін өзі қамсыздаш керек деп ойлаймын да. Шон үшін барлығы өзінің қауіпсіздігін әрекет қылса, мына кейжелер ұста келе жатады қатарынан. Бияқта камерашылар жүреді. Ассалаумалейкум. Қандай сауа? Жақсы па, тыныс па? Ауа, мына жерден өткен қалбайды. Қарасаңыз мына машиналар қатарынан келеді. Мына жерде пешағат бар, ауа. Болды, рахмат, ауа. Болды, рахмат. Ой, чоң қыз, бияқтан өткен қалбайды. Еже, еже, бияқтан өткен қалбайды. Мүмкін емес, бияқтан өтіңіз. Бұл жерде азыр жақшылап байқасаңыздар, беріле башқа жол жүргіншілердің емес, менің дағы басып жүргенім қауіпті болып жатады, ошондықтан бардық шаһар тұрғындарынан сұранады елем. Ұшыл жерден жол ережесін сақтаңыздар, өзіңіздерге қам көріңіздер, өзіңіздердің денсаулығыңыздар үшін күйіңіздер. Бұл техника қырсық айтпай келеді, ошондықтан жолдан өткенде абайлайлы барыңыз. Ой бала, бияқтан өткен қалбайды, бияқта пешағаттан өт, бар, бияққа бас, бияққа, бияққа, ой. Ұшындайынан өт. Бияқтан өтпегін болып тұр ба? Қыздар саламатсыңар ба? Бияқтан өткен қалбайды, пешағаттан өткілі бияқтан, пешағат бар. Светофордың түйінде, бүт барды, ұржасты көргендей қатышты ба? Ой, еже, бияққа басқыла, бияққа. Бияққа басқыла десе, мені қарап қойшты. Но балдарыдағы ертең чоң ойғанда, дал ұшындай олып, жол ережесін бұзып, ұшындай турамесерлерден өткі төреді. Ежелер, бұл жақтан өткенге мүмкін емес. Кетті, бүт бардыға. Бияқтан өткенге олбайды, но пешағаттан өтіш керек, еже. Бияқтан өткен қалбайды да, мына пешағаттан өтіш керек. Мына жерде машина сүзіп кетуі мүмкін. Жол ережесін бұзғаның үшін 1000 сом айыппұл салынады әмін. Пешағаттан өтіңіз. Өткен қалбайды. Мына пешағаттан өтіңіздер. Пешағаттың паласадан өтіңіздер. Бүт бардығы даярданып, қадам тастағаны даяр тұршады. Бірақ мындай шындығына қарағанда
Бул жердин эки тарабы тең. Сонун бул жагында фастфуд бар, мектеп бар, бул жагында болсо бүт шарттар түзүлгөн, бирок ушул жерден пешеход бар, анан мына жерден остановка бар. Остановкадан ары бери өткөнгө көп эмет кетишет. Кире кетели эле сразу эле. Барып жатсың, жазып. Эй, эже, бияктан өткөнгө болбойт, кайтың бияка. Эй! Мына эжеге жазып бериңиздер, айтканды укпай атат мына. Эже, бияктан өткөнгө болбойт. Мына пешеходтон өтүш керек. Бияка, бияка басың, эже. Мына баары бир бер жактан өтүп кетти. Мына карапайым эле элге биринчи жардам болсун эскертели десек укпайт. Анан мыйзам чегинде жол эрежесин бузгандык үчүн чара көрүп таштасак, анда мамлекет элди ойлобой эле башка кылып атат деп дагы арыздоосун жазышат да. Мына эжекебиз укпастан кетти. Эскертүү берилди. Эми айла жок. Бирок мындан кийинкилеринде эч кимсине карабай бүт бардыгына мыйзам чегинде чара көрөт.